Улагатты устаз Гүлжайна Токашбекова нөмірі 4-ші мектепте қазақ тіл және әдебиет пәнінің мұғалімі болып еңбек етеді. Ғұмырының 29 жылын ұстаздыққа арнаған ол шәкірттерін талай сайыстар мен жобаларға жетеліп, одан жүлделі қайтқан күндері көп. Өзі де марапаттан құр қалған емес. Тәжірибелі ұстаз өз білген түйгенін жас ұстаздармен бөліскенді жөн санайды. Қазір ақпараттық технологияның және ғылымның дамыған заманы. Ал қазіргі жас мұғалімдер қазіргі заманның жастары. Заман кез келген адамнан әмбебап болуды талап етеді. Сондықтан жастарға әмбебап болсын деймін. Әр баланың жан дүниесіндегі ең жақсы қасиеттерді анықтап, балалардың алған білімін өмірмен ұштастыруды мақсат етемін. Баланың көңілі нәзік болып келеді. Әр бала жеке тұлға. Сондықтан алдымда отырған әр баланың көңілін табуға, әр қайсымен жеке жұмыс жасауға тырысамын. Келе жатқан ұстаздар күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Көкірегі ояу, жан-жақты дамыған ұрпақ тәрбиелеуді қажырлы еңбек етейік. Сіздерге қабілетті оқушылар мен өз қызметтеріңізге шығармашылық көрлеу, сондай-ақ зор денсаулық, барлық мақсаттарға жету үшін зор күш-қуат тілеймін. Мектептегі бастауыш сынып ұстаздарының да еңбегі ұшан теңіз. Білім ордасына арнайы келген соң, оларды да бір ауыз сұхбатқа тарттық. 1978 жылы екібастұз педагогикалық училищесін ойдағыдай тамамдаған Несібелі Бейсенбаева бастауыш сынып мұғалімі қызметіне кіріседі. Бүгінде жұмысын абыройлы атқарып келеді. Свою педагогическую деятельность. Мамандық таңдауға келгенде ұстаздық жолын таңдадым. Себебі балалармен жұмыс жасаған өзіме қатты ұнайды. Ұстаз болу ол сенің дамуың мен ізденістерің. Алдымда отырған бүлдіршіндер кішкентай болса да мақсат құруға, талпынуға бар күшімді саламын. Олар менің көзімнен жылулық пен қолдауды күтіп тұрады және сол қасиеттерді мен балаларға бере алатыныма және беріп жатқандығыма сенімдімін. Ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақындығы, ұстаз болу мінездің күн шуағы дей отырып, құрметті ұстаздар, сіздерді қазан айының 1-ші 25-і ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге шығармашылық табыс, дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға бақыт тілейміз.